1990 жылдың 25 қазаны күні Қазақ КСР жоғары кеңесінің шешімімен СССР-ның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. 2022 жылы Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның кейбір заңнамалық актілеріне кинематография, мәдениет және мерекелер мәселесі бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңына өзгерістер енгізіп, 25 қазан республика күнін ұлттық мереке ретінде тойлау туралы бастаманы ресми түрде бекітті. Жарқырап жанған күнде азаттығы көрінер ұлтымның да ғажаптығы. Республика күнімен құттықтаймын, өткені ол ұлт күні, қазақ күні. Рухынан жақсылардың нұр саулаған, жанымды мейірімі құр саулаған. Жайсаң өлке жайдары Қазақстан, шуақ шашқан сәулелі күнсің маған. Егемен елімдесе сенім кіріп, бойымды билеп кетер сенімділік. Ешкімге ауыстырмас алтын отан, жырлаймын қасиетін төгілдіріп. Азаттықтың көк туы желбіресін көгімде, бар жақсылық орналсын егеменді елімде. Қазақ аты танылсын барлық әлем жұртына, таң қалсын да таңдансын салт дәстүрлі ғұрпыма. Нұрына шомылдырып алтын күннің республика ертеңге талпындырдың. Өзіне қуат алып алтын қиял шалықтап, кең далада шалқып жүрмін. Құрметті қазақ елі, сіздерді 25 қазан республика күнімен жалпы білім беретін 12-ші мектеп атынан құттықтаймыз.